Петропавлда шайбалы хоккейден солтүстік Қазақстан облысы әкімінің кубогы үшін өткізілген чемпионат өз мәресіне жетті. Әуесқой құрамалар арасында осымен үшінші жыл ұйымдастырылған жарыс 5 айға созылған болатын. Доданың финалында жүзден жүйрік атанған 4 құраманың хоккейшілері күш сынасты. Әріптесім Байболат Құлтанов толықтырады. Дәл қазір мұз айдында Қызылжар және Аққайың аудандарының хоккейшілері күш сынасуда. Қос құраманы қайсы жеңіске жетсе, сол ұжым үшінші орынға ие болмақ. Бірінші периодтан бастаба ақ жейдедегі жігіттер қарсыластарын тығырыққа тіреді. Сауатты қорғанып, толассыз шабуылдаған қызылжарлықтар көп кешікпей алғашқы шайбаны соқты. Бірінші кезеңде қызылжарлықтардың асық алшысынан түсті. Олар қарсыластарын 6-0 есебімен тізе бүктірді. Ал келесі периодта ақ жейдедегі хоккейшілер аққайыңдықтарының қақпасына біреу, соңғы 20 минуттықта тағы 3 шайба салды. Сонымен есеп 10-0. Осылайша Қызылжар ауданының жігіттері чемпионаттың қола жүлдесін жеңіп алды. 16-м году начался турнир. Жарыс өткен жылдың желтоқсан айында басталған еді. Оған қатысуға 8 құрама ниет білдірді. Бүгін міне финалда үздік атанған 4 құрама ойыншылары кездесіп отыр. Чемпионаттың ойындары Петропавлда және аудан орталықтарында өтті. Ал жарыс жеңімпаздары Петропавл қаласындағы Авангард хоккей құрамасы атанды. Олар финалдық сында Ғабит Мүсірейев ауданының спортшыларын 11-4 есебімен тізе бүктірген болатын. Жүлдегерлерді облыс әкімінің орынбасары, хоккей федерациясының президенті Антон Федяев марапаттады. Чемпиондар медаль, ақшалай жүлде және ауыспалы кубыққа ие болды. Через месяц мне исполняется 50 лет. Өзімнің жасым 50-ге келеді. 7 жасынан бастап хоккей ойнаймын. Командадағы жігіттермен көптеген жылдардан бері таныспыз. Қазір бұл жандар түрлі саланың тұтқасын ұстап отыр. Дегенмен үнемі жиылып хоккей ойнаймыз, жаттығуды үзбейміз. Осымен бұл жарыста 3-ші рет жеңімпаз атандық. Марапаттау рәсімінен соң жеңімпаздар естелік суретке түсті. Байболат Құлтанов, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.